қош келдіңіз. Қош көрдік. Бірінші сұрағымыз енді. Екі апта болды, қала базарлары мен сауда нүктелерінде қарбыз бен қауының саудасы қызып жатыр. Сырты қатты, іші тәтті, бұл жемістің қаупы бар ма дәл қазір? Қазіргі уақытта ерте піскен қауын қарбыздар сауда сөрелерінде көріп отырмыз. Яғни оны қарбыз қауын бақшада қылдарының жалпы өзін табиғи пісу уақыты қарбызға келсек шілде айын соңына келеді. Қауын кішкене кешірекен тамыз айының ортасынан бастап өзі нағыз піскен табиғи піскен уақыты келеді. Қазіргі уақытта ойында ерте піскен теплицалық қауын қарбыздар болуы мүмкін. Әдетте осы жауапсыз өндірушілер дейікті. Олар тез пісіріп, соны тезірек сатылымға шығару үшін осы нитрат көлемін көбірек қолдануы мүмкін. Негізі ал піскен уақыттағы дегенмен жемістердің ішінде нитраттар болады ғой? Нитраттар рұқсат етілген көлемде болады. Ол қарбыздар үшін, қарбыздарда 60 миллиграмм килограммға, қауындарда 90 миллиграмм килограммға болу керек. Ол әрине нитраттардың мөлшері тек зертханалық түрде анықталады. Әдетте енді сатылымда болған қарбыз қауындарды көзбен тұтынушылар бір қатар белгілер арқылы анықталуына да болады деп айтуға болады. Бірақ енді бұл лабораториялық зертханалық түрдегі тексерістен кейін анықталатын нәрсе. Әрине тұтынушыларға бұл уақытта қазір ерте піскен тек қана бақша дақылдар емес, жалпы ерте піскен көкөніс өнімдерін пайдалануға қауіпті деп айтсам болады. Өйткені олардың әр қайсының өзінің жаңағы көктем уақыты бар пісетін. Мысалы қауын мен қарбыздікі қашан? Қауындық жаңа айтып кеткендей шілде айының соңына келеді. Тамыз, содан арғарай қыркүйек, қазан айына дейін. Ал қауындыкі? Қауындыкі кішкене кешірек, ол тамыз айының ортасына қарай келеді. Сондықтан қазіргі кезде енді тексеру барысында тағамдар өнім мониторинг шамасында сауда орындарынан бізде сынамалар алынады, зерттеуге алынады. Сонымен қатар әр базарда, осы базарлардан сауда сөрелеріне түседі ол көбінде. Сауда қоймаларынан түседі. Сол базарларда ведомстволық лабораториялар бар, зертханалар бар. Ол жерде жаңағы сырттан алып келген, қазір оңтүстік өңірінен келіп жатыр ғой қарбыз қауындар. Сауда нүктелеріне келіп базарға келгенде ол ведомстволық зертханалар тексереді нитрат мөлшеріне соның ішінде міндетті түрде. Егер сәйкес келмейтін өнімдер болатын жағдайда ол сатылымға ары қарай жіберілмейді, алынып тасталынады. Осы сауда орындарында көңіл бөлетін нәрсе ол арнайы жабдықталған, ұйымдастырылған орындардан алған дұрыс, базарлардан да. Олар қоршалған, күн сәулесінен, жауын шашынан жабылған жерлер болу керек. Жолдың бойынан қарбыз қауындарды алмаған жөн, тек қана қарбыз қауын емес, көкөніс өнімдерін, өткені осы автомобильдердің газдарынан бөлінетін жаңағы ауыр металдар тез сіңіруі мүмкін. Енді қараңыз, мен қарбыз сатып алдым делік. Қарбыз сатып алып үйге келіп бала шағамызбен жедік, отбасымызбен жедік, бір екінші күні ауырып қалдым. Осы жағдайда мен кімге хабар беріп дабыл қағуым керекпін? Міндетті түрде кімге шағымдан аламын мен? Бұл сұрақ бойынша егер уланған жағдай болған жағдайда әсіресе балалар, олар ауыр көтереді. Жүктік әйелдер, емізетін, кішкене сәбилер балаларға қарбыз қауын бермеген жүн қазіргі уақытта. Әдетте бір улану жағдай болған жағдайда міндетті түрде асқазан ішек жолдарын шайып, дәрігердің көмегіне жүгіну керек, яғни жедел жәрдемді шақырып, ауыр жағдай болған жағдайда. Оның белгілері енді дененің көгеруі, бұл көбінде осы оттегінің тапшылығына алып келеді, көбінде осы нитратпен улану. Және де ішек ауруларының жалпы симптомдары көріну мүмкін, құсу, жаңағы. Ал енді санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментіне кім хабар береді, осы жағынан айтып кетсеңіз? Бұл жағында жедел инфекциялық стационар көмегіне жүгінетін жағдайда ол кісілер өздері
бізге хабар беру керек, экстренный шұғыл хабарлама беру керек. Жалпы, егер енді жүгінбеген жағдайда өзі көбінде емделіп жатады ғой енді. Олай емделген дұрыс емес, өз еркімен, өз бетімен, мүмкін басқа да ауыр жағдайға алып келуі мүмкін. Егер сондай жағдай болғанда, егер бір жерден бір қауіпсіздігін растайтын құжаттары жоқ, егер дұрыс орналаспаған жерден қарбыз қауындары сатылып жатқанын көрген жағдайда тұтынушы осы біздің санитарлық қадағалау басқармаларына территориялық хабар жазбаша түрде арыз шағым қалдыруына болады. Ал егер де мысалы уланып қалды, осы сәтте кім жауап береді, айыппұл кімге төленеді, кімнің үстінен іс қозғалады, сатушының ба, жоқ әлде осы қауын қарбызды сатып алып келген оңтүстік өңірдегі өсірген адам кім? Кім жауап береді? Сұрағыңызды. Оның ары қарай қазбалап тергеу жүргізіле ме? Әрине, әрине. Осы сауда орындарынан алынған сынама біз жүргізіп отырамыз жүйелі түрде. Сәйкес келмеген жағдайда зертханалық тексеру барысында бұл сатушыдан бастап прослеживаемыз дейді ғой, ары қарай осы сатушыны құжаттарымен қабылдады ма бұл өнімді, оның қауіпсіздігін растайтын құжаттар бар жоқтығына көз жүгіртіп, барлық қандай жағдайда сақталып жатқанын сауда орнында осы жағдайлар ескеріліп, егер бұзушылықтар анықталса, ол сатушы, яғни кәсіпкер жауап береді. Одан ары қарай ол жаңағы тасымалданған тастап шек, одан ары қарай осы өндірушіге ары қарай талдама жасалып, осы өндірушілердің арасында бір қара тізім бар ма? Мына өндірушілер әдетте шамадан тыс нитраттарды қолданады, бұл кісілерге арыз шағымдар көп түседі деген. Онда жүргізбейсіздер ме? Ондай талдаулар жүргізеді, бірақ ондай қара тізімдегі өндірушілер жоқ деп айта аламын. Өткен енді әрине қазір оңтүстік өңірден келіп жатыр қарбыз қауындар. Алматы облысынан ары қарай енді көбінде ол жақ ыстық болғандықтан сол жақтан келеді ғой. Енді өндірушілердің арасында бар нитраттары анықталған жағдайлар. Әрине ол ары қарай хабарлама беріліп, оның бәрі дұрысталып, сауда желісінде өткізбеуге жұмыстар жүргізіледі. Айнұр ханым, негізі бүгін студияға біз қарбыз сатып алғанбыз. Қалай дұрыс таңдау керек? Соны біздің көрермендерімізге бір айтып көрсетіп берсеңіз қалай болады? Жаңа өзім айтып кеткендей, қарбыздағы нитраттар мөлшері тек зертханалық түрде анықталады. Бірақ нитрат, әдетте рұқсат етілген нитраттың мөлшері бір келіге қарбызда қанша? Қарбызда 60 миллиграмм килограмм. Ал қауында 90. Қауында 90-нан аспау керек. Жалпы мына қарбызға енді былай визуалды түрде де қарасақ, оның мөлшеріне мән беру керек, оның сырт көрінісіне де. Мынау сызықтары, қабықтары, көрермендерімізге көрсетсек, сызықтары анық болу керек. Сонымен қатар осы қарбыз өзі уақытында піскен қарбыздың жерде тиіп тұрған жері сарғыш, ақшыл ізі қалу керек. Әдетте ол сарғыш, ақшыл түсті белгісі барын біз алмаймыз ғой, сыртындағы бірінші эстетикасына қараймыз ғой. Эстетикасы бір бөлек, ол өзі піскен қарбызда, ол жерде жатқан жерде сарғыш, ақшыл қалу керек әрине. Сонымен қатар сабағы, көлемі өте үлкен көлем болмау керек. Қарбыздың көлемі кішкентай ма тым? Мына жерде кішірек, орташа, енді былай қатты үлкен болмау керек. Бұл да енді көлемі дұрыс. Міндетті түрде сабағына көңіл аударуымыз керек. Сабағын көрсек, сабағы құрғақ болу керек және сарғыш түсті болу керек. Бұл жерде жасылдау екен көрініп тұр. Енді бұл піспеген, ерте жылынған қарбыз екен көрініп тұр. Және іш жағына қарасақ, осы қызғылт өзінің табиғи түсі болу керек. Қатты ашық қызыл, ашық қызғылт түс болмау керек. Және кішкене күлгін түс беруі мүмкін нитраттары бар қарбыздар. Және де осы мынау тамырлар бар ғой ішінде, прожилки. Осылар қатты сарғыш болмау керек. Ақшыл көп емес. Қазір біздің арасындағы несі сарып тұр? Кішкене сары келіп тұрған, бірақ сары қатты көрініп тұрған жоқ, міне бір жерлері кішкене сарғыш.
Және де мынау қант сияқты, өзі бір келгі жылтыр емес, но қант сияқты кішкене өзіңіз білесіздік. Қарбыз жегенде бір қант сияқты үгітіліп тұрады. Сонымен қатар, тек қана болсын нитраттан бөлек тұтынушылардың көңіл аударатын бір жағдай ол сауда орындарында жаңа пышақпен кесілмеу керек. Міндетті түрде пышақ кесілуге болмайды. Ол санитарлық талаптар бойынша ол пышақ жуылмайтыны белгілі, ешкім оны қарап тұрмайды, қалай жуылады. Ол бір пышақты алып кесіп көрсетіп жатады. Оның ішіне бактериялық ластану болуы мүмкін. Енді ол жаңағы уланудың тағы да бір себебі болуы мүмкін. Және де осы тасымалдаған кезде қарбызды ұстап көру керек. Ол ұрылған болмау керек. Нет, жатады ғой. Ұрып жатады ғой. Дыбысы енді... Ол нені білдіреді? Ол енді нағыз піскен қарбызда ашық дыбыс естіледі. Бірақ енді бұл енді... Ол көрсеткіші емес. Піскен көрсеткіші, ол біз бойынша, ол бойынша мен маман емеспін енді, әрине. Енді мына қарбызды жеуге бола ма? Сіздің ойыңызша? Бұл сатып алған жеріңізді жерден бастап, жаңа айтқандай, құжаттары бар жоқтығына көз жеткізуіміз керек. Арнайы орыннан, заңсыз жерлерден алмаған дұрыс. Сырт белгісіне қарағанда түсі қатты ашық емес, қатты қызыл күлгін емес, сары, мынандай тамыр прожилкалар көріп тұрған жоқ. Яғни қауіпті бірінші бір қарағанда бұл қауіпті емес. Бір қарағанда дәндері қара, ақшыл емес. Бірақ енді нағыз піспеген көрініп тұр, өйткені мынау жасыл көріп тұрсыз, әлі сулы, өзі құрғап түспеген. Не де болса мен осы қарбызды жеп көрейін. Құрметті көрермен, қарбыз бен қауынның маусымы әлі де ерте дегенмен, бұл өзім негізі менің нитратқа деген аллергиям бар. Соны қазір бір тексер көрекші. Да, рисковать етуге болмайды ғой аллергия. Эфирдің соңына дейін көреміз не болатының. Дегенмен құрметті көрермен, бүгін біздің студияда қонақта болған Нұрсұлтан қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің бөлім басшысы Айнұр Дәулетбаева. Әріптестер,